Франциядағы Эйфель мұнарасы жабылды. Қызметкерлер қалта ұрыларының көбейгеніне наразы. Олар мұнара үшін қылмыстық топ жайлады деп нақты айтып отыр. Мұндай наразылық алғаш рет өтіп отырған жоқ. 2 жыл бұрын Лувр қызметкерлері бас көтерген болатын. Ол кезде саяхатшылар жиі аялдайтын музейдің 200 қызметкері бас көтерген болатын. Эйфель мұнарасында қалторылары бүкіл кезде болған, бірақ соңғы кездері олардың қатары арта түсті, әрі бет алыстар өте жаман. Сондықтан біз ереуілге шықтық. Осы мәселеге полицейлердің назарын аударғымыз келеді. Өкінішке орай, мұнда қалта ұрылары өте көп. Біз өзімізді қауіпсіз сезіне алмаймыз. Оның үстіне Эйфель мұнарасына кіре алмадық.